Елімізде соңғы жылдары еңбек етіп, өз кәсібін ашқысы келетін жандарға түрлі мемлекеттік бағдарламалар қызмет көрсетуде. Қолдау әсіресе жұмысын енді бастап жатырған, осы салаға бағытталып еңбек етсем деген жастарға қажет ақ. Жалпы кәсіпкерлердің құқығын қорғап, оларға жан-жақты қолдау көрсету үшін жұмыс жасайды деп Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы құрылған болатын. Дәл қазіргі сәтте қандай бағдарламалар жүзеге асып жатыр? Шын мәнісінде түрлі жобаларға қатысып, гранттар ұтып алу қол жетімді ме? Бұл сұрақтарға Батыс Қазақстан облысы Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының бөлі аудандық филиалы директорынан сұрап көрген едік. Біз үкімет тарапынан мына індетке байланысты көптеген кәсіпкерлікте қолдаулар жүріп жатыр. Соны енді кәсіпкерлерге ең маңызды енді мына қаржымен қолдау. Осы қаржымен қолдаудың ішінде осы мемлекеттік бағдарламалар бар. Біреуі осы еңбек мемлекеттік бағдарлама, екіншісі бизнес жол картасы бар 2020-2025. Енді еңбек мемлекет бағдарлама тоқталсақ, ол енді мына жаңа бастауыш кәсіпкерлерге өте қолайлы. Өзін жаңа сол бағдарламаның ішінде 6%-ға дейін несиелер береді. Енді кепіл ол енді парыз болып незатты несиелерде бағдарламаның ішінде. Енді оны қалай алуы болады ол несиелерді десек, енді осы бізде Батыс Қазақстан облысына осы өзінің Орал қаласында ауыл шаруашылық фонд бар. Сонда мына Ихсана 38 ғимаратында Орал қаласында сонда жолығып заявкаларын тастап несиелерді алуға болады. Ол қандай несиелер? Енді мал мүлікіне, мал алам дегендер, малмен жұмыстанам дегендерге, енді мына аудандарға ол дегенде осы 4-5 миллион айналасында береді. 4-5 миллион айналасында береді. Жаңа 7 жылға дейін өзі жаңа мерзімі, соның ішінде жаңағы жарты жылдай мына пайызын жеңілдігі бар. Сосын деді жыл жарым үстінде 2 жылға жақын жаңа мына өзін жаңа несиен жеңілдіктері бар. Жеңілдіктері бар. Соған қоса енді мына біздің Ақсай қаласына айтып кетсек, Ақсай қаласына осы кәсібімізді жұмыстанамыз деп енді қай бағытта енді өздері біледі ғой. Ақсай қаласына 18 миллионға дейін беріледі. 6%-мен жаңағы 7 жылға дейін мерзім жаңа жеңілдіктермен бірге. Жоғарыда аталған ауыл шаруашылығын қолдау қорынан бөлек Ақжайық Атамекен несие ұйымы құрылды. Белгілі мерзімге дейін кәсіпкерлерге қомақты қаржы бере алады. Одан бөлек жастарға еңбек бағдарламасы арқылы бизнес бастау жобасы қайтарымсыз гранттар береді. Ол үшін жұмыспен қамту бөлімінде жұмыссыз болып тіркеліп, оқып сертификат алып, кейін өз жобасын қорғау арқылы мемлекеттік гранттарға ие болады. Аудан мерзімде гранты бар. Жаңа 200 мрп-ға дейін қазір беріліп жатқан қарастырылып жатыр 200 мрп-ға дейін. И сосын облыс деңгейінде онда кетті сол 5 миллионға жақындай гранттар береді. Ол деген енді облыс деңгейінде жылына бір рет болады. Көбінесе жаңа мамыр айында енді өтіп кетті. Екіншісі осы күзде жоспарланып отыр. Ол жаңа жастарға 29 жасқа дейін. Олар жаңа өздері тоже бизнес жобаларын енді айта кетсек, анда бизнес жобаларда біздің елді мекен ауданымызда жоқ жобалар, жаңа әлеуметтік салаға қолайлы сондай жобалар бар қорғап, сол жаңа 5 миллионға дейін жақын, 3 миллион ба 4 миллион ба сондай оларды қорғап грант ала алады. Грант алғасын олар жаңа гранттың есебін беру керек. Ол деген парыз енді ол деген жаңағы документпен жаңағы құралдар алады ма, тағы оборудование алады ма, соның бәрін жаңағы қайдан сатып алған соның бәрін
документтерінде олар деген жана оларын жауап беру керек онда грант берген жерге. Енді мана басында айтып кеткенде екінші бағыттағы жаңағы үкіметтен қолдау істеп отырғандар ол жаңағы жол картасы, бизнес жол картасы. Енді 2025 онда мына екінші деңгейде банктардан кредиттер алып, сосын деген мына акционерлік қоғам даму деген бар, сол арқылы жұмыстануға болады. Олар да жаңағы енді банктер мен жұмыстанып үлкен несиелер алам деп атса, үлкен несие көлеміндегі несиелер сол банктермен жұмыстанып даму арқылы жаңа олар жеңілдіктерін береді. Енді жаңа пайыздың субсидиренсі бар. Жаңағы банк 17% беріп атса, 10% жаңағы даму субсидиерін жасайды. Соған қоса сосын жаңа кепілдік шарттары бар. Кепілдік және бастауыштарға енді бағдарлама бойынша 15% алам деген жаңа несие алатын кәсіпкер болса, жаңа 85% оның даму акционерлік қоғамы сол кепілдік салуға болады. Аудан шаруаларымен жүздесе қалсаңыз, субсидия алу, мемлекет тарапынан несиелер рәсімдеу өте қиын, қырғын құжаттармен жүру тағы бар дейді. Бұл сұрақтан да айналып өтпедік. Енді субсидиялы несие алу, енді ол мемлекеттік бағдарламанда мемлекеттік өзінде бір сақтау, қаражатты беріп қойып қарап отырмай, өзінде сақтау. Сақтау дегенде енді уже неше жылдан келіп қалыптасып жатырған ол құжаттамалар. Негізі енді қожалықтарға қиындықтары мына қазір бәрі электронды ғой, ыңғайлы ғой. Олар жаңағы өздерін құжаттарын электронды соған тапсырып, субсидия ретінде бәрін электронды дайындап, сол субсидиямен тапсыруға болады. Несиеде олар жаңағы электронды беріп, сосын деген ар жақта несие беретіндер жақсы десе, дұрыс осы жарайды десе, олар жаңағы қағаз түрінде. Енді артық қағаздарды сұрайтындар бар, олмен біздер жұмыстанып жатырмыз, оны айтып жатырмыз. Кейбіреуге мәселе бар, былай көбінесе соңынан жаңағы рәсімдеу қағаздар бар, соларды алып жаңа кішкене ол қожалықтарға қиын, мен оларды түсінемін. Олар енді өзінің жұмыстарынан да өткізіп жатады, еще мында келіп жаңағы соңынан жаңағы рәсімдеу қағаздарын алу керек, оны жаңағы апарғанда несие беру, субсидия берсе, ол жаңағы бір 4-5 күннен асып кетсе, оны сол қайттан алу керек, ол соң қиын. Ол мәселені біздер көтеріп жатыр, бірақ қазіргі таңда өзгеріс пока жоқ, қазіргі таңда өзгеріс жоқ. Енді болашақта тағы да өзгерістер болады деп кішкене мына ауыл шаруашылық жаңа кәсіпкерлерге кішкене оларға ыңғайлы оңай бағытында соны жұмыстанып жатыр. Ол жалғыз біздің ауданда емес, біздің облыста емес, ол мына елімізде сондай жағдай. Мемлекеттен берілген несие алып өз кәсібін дөңгелетіп отырған ауданымыздың жас кәсіпкерімен де кездесіп жұмыстарымен танысып қайттық. Ақсай қаласы Қызылтал шағын ауданында темірбетон сақинасын дайындайтын Султан Тургаев оңай ештеңе жоқ. Мемлекеттен берілген жеңілдіктерді пайдаланып, еңбек етіп алға қарай ұмтылу керек дейді. Бұл идея негізі бірінші ғаламтордан қарадық. Сосын осы Қызылтал ауылында бір кісі бастаған негізі. Сол кісіден қарап, осай-осай, енді бір-екі күн жүріп қасында сол кісі идея берген, ол кісі кішкене жасатты, сосын денсаулық жағдайымен бәрін қоя қойды. Атамекен жайлы көршім айтқан негізі, ол кезде ол кісі оқыған, сонда жолығып жаңағы Зульфия Мадивин деген кураторымыз бар, сол кісі бәрін көрсетіп, көмектесіп, осындай-осындай құжаттар керек деп. Сол кісі бәрін оқытып, түсіндіріп, бизнес планын бәрін дайындап берген. Сол кісі осы кәсіпті негізі бастауға қол ұшын созған және көмегін берген осы Ақсай қаласының атамекен директоры
Мамедалиев Руслан Госманычка алғысымыз білдіреміз. Көп көмегін тиісті. Кейіпкеріміз Сұлтан жазғы уақытта тапсырыстың жақсы екенін айтады. Өзімен бірге қасында әкесі, інісі, тағы да көмекшілері бар екен. Жеткізу жалпы ақылы болғанымен әлеуметтік әлсіз топтарға, яғни мүмкіндігі шектеулі жандардың үйіне темір бетондарды жеткізу тегін. Егер сізге темір бетон сақиналар керек болса, Ақсай қаласы, Қызылтал шағын ауданы, Ақсай көшесі 14-ші үйге келіп тапсырыс беруге болады. Өтепберген Қарасай, Азамат Бабагужиев, Қарашығанақ, телеарнасы.